саламатсыздар ма балалар бүгінгі сабағымызды бастаймыз менің сабағыма қош келдіңіздер алдымен каналға тіркелуді ұмытпаймыз бүгінгі сабақ әдебиеттік оқу төртінші сынып бізді мазалаған сұрақтар яғни оқиғаның дауымын болжаймыз себебін түсіндіреміз сұраққа жауап бердейді. бірінші суреттегі сұрақтардың қайсысына жауап бере аласың ғарышқа не үшін ұшады доп неге шар сияқты ұшпайды құстар қалай ұшады ұшуды кім ойлап тапты не ауыр не жеңіл бұнда ғарышқа не үшін ұшады деген сұраққа жауап беретін болсақ аспан әлемін зерттеу үшін шады александр романович беляев 1884 жылы туып 1942 жылы қайтыс болды ғылыми фантастикалық романдар жазған орыс жазушысы автордың қос мекенді адам атты кітабы су астында өмір сүре алатын адам туралы бұл фантастикалық роман бойынша көркем фильмде түсірілген түсініп оқы адам ұшуды қалай үйренді биікке түтін ғана емес жылы ауа да көтерілетінін адамдар ерте кезде ақ байқаған алғашқылардың бірі болып жылы ауаны ұшу мақсатына пайдаланған ағайынды француздар мангульферлер еді олар мата мен қағаздан әуе шарын жасады оны жылы ауамен толтырған кезде әлгі шар қалқи жөнелді ол 500 метрдей биікке көтерілді бұл оқиға 1783 жылы болған ағайынды жігіттер бұл шармен түрлі жануарларды ұшырып көріп кейін өздері де ұшты ал француз ғалымы шарл әуе шарын ауадан жеңіл газ сутегімен толтырды он минуттың ішінде шар мың метр биіктікке көтерілді осыдан кейін ақ әуе шарларының аспанға ұшуы жиілей бастады оны аэростат деп атады бірақ мұндай шармен ұзақ шуға болмайтын еді себебі ол ескен желдің еркінде болатын ал адамдар қайда барғысы келсе сол жаққа ұшуды көкседі әуе шарын қайткенде басқарылатын етіп жасауға болады 19 тоғызыншы ғасырда орыс өнертапқышы архангельский желкенді қайық сияқты жоғары көтерілгенде жиналып төмендеген кезде жайылатын қанаты бар әуе шарының жобасын жасады бұл механизмді бұл қозғалтықшы іске қосатын еді он жыл өткен соң өнертапқыш саковин аэростаттың қаңқасын жұмсақ емес қатты ерекше қатырма қағаздан жасатты аэростатқа екі рул бекітілді оның бірі жерден көтерілуге екіншісі әрі бері бұруға арналған бір мың сегіз жүз орыс ғалымы менделеев 11 бір шақырымға дейін тіпті одан да биікте басқарылатын аэростаттың жобасын ұсынды мұндай биіктікте адамға ауа жетпей қалмау үшін ішіндегі ауа сыртқа шығып кетпейтін арнайы бекітілетін кабина жасауды да ойластырған еді он бір шақырымға одан да биікке ұшатын осындай аэростат стратостат деп аталады дирижабль басқарылатын аэростат бірақ онымен ұшу әлі де қауіп деді. өйткені оның ішкі қабатын жұқа матадан жасайтын оны сәл ғана ұшқыннан лап ете түсетін сутегі газымен толтыратын сондықтан өте қауіп деді. кейбір адамдар қанат байлап биік жерден секіріп те көрді кейбіреулері ауада қалықтады да осылайша қанатты бірақ қозғалтқышсыз ұшу аппараты планер пайда болды алғашқы планердің үлгісін атақты суретші леонардо да винчи жасағаны белгілі ең алғашқы планер өте қарапайым еді олар батпырауыққа ұқсайтын мүмкін сен оның қалай ұшатынын байқаған шығарсың планердің небір түрі жасалды олардың сыңар қанаттысы да қос қанаттысы да үш қанаттысы да бар дегенмен планер өзін әуеде демейтін ауа толқынынан жылдам ұша алмады ал адам желден де жылдам ұшып мыңдаған шақырым жерді шарлағысы келді бұл әңгімеде сутегі деген сөз ең жеңіл газ мағынан Көксе, деген мағынаны білдіреді көксеу ол армандау деген мағынаны білдіреді енді екінші ұшу апаратын жасаған кезде ғалымдар қандай кедергілерді байқады үшінші мәтінде біз демалатын ауа оттегі туралы не айтылған Қалымдар аппараттарды жасаған кезде әртүрлі кедергілерді ұшырады мысалы аэростат апаратын жасаған кезде ол шармен ұзақ ұшуға болмайтын еді себебі ол желдің еркінде болды ал адамдар қайда барғысы келсе сол жаққа ұшқанды аңсады ал стратостат деген аппаратты жасаған кезде оның ішінде ауа жетпеу сырты жаңдай жабылып тұрған үшін ауа жетпей қалмас үшін оны ұм, кабина жасауды ойластырды ал дирижабл дегенде онда ұшу өте қауіпті еді өйткені ол сырты жұқа матамен қапталғанда ішінде газ толтырылған еді ал екінші сұрақта яғни біз демалатын ауа оттегі туралы онда сутегі газмен толтыратын дейді жаңағы кабинаның ішін ә, ауаны сутегі газмен толтырған анықта төртінші мәтіннің түрін анықтаңдар ертегі әңгіме мысал танымдық мәтін бұнда бұл мәтін танымдық мәтін болып есептеледі құрастыр бесінші әуе шарының суретін салып безендіріңдер ат қойыңдар суреттегі ұшу аппараттарын сипаттаңдар бізде алысқа ұшамыз балалар мында суретке қараймыз біріншіде сурет допқа ұқсап тұр екіншіде қауынға ұқсаған әңгелекке ұқсаған үшінші зымыранға ұқсаған ә, одан кейін төртінші әртүрлі ойыншықтарға ә, ә, шыршаның ойыншықтарына ұқсаған қорытындыла алтыншы армандар оңай орындала жоқ армандар оңай орындалмайды оған көп деген еңбек оған ә, ұмтылыс ә, керек бүгінгі заманда ұшақ тікұшақ болмаса адам үшін қандай қиындықтар болар еді әңгімелеуге дайындал бүгінгі заманда ұшақ тікұшақ болмаса көптеген қиындықтар болар еді біз діттеген жерімізге ә, тезірек жете алмас едік балалар осымен сабағымыз аяқталды менің сабағыма қатысып отырғандарыңызға көптен көп түнгіп, рахмет